Қайырлығыш қадырменді теледидар көрермендері, біз әдеттегідей жетісу телеарнасында дәрігер кеңес хабарын бастаймыз. Сіздер өздеріңіз білесіздер, біздің хабарымыз тікелей байланыста өтеді. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағымен сіздер таныстырып өтейін. Алматы облыстық көпсалалы аурухананың инсульт бөлімінің дәрігері, невропатолог Сымбат Самидолла қызы біздің қонағымыз. Сымбат Самидолла қызы, қош келдіңіз біздің студиямызға. Енді мынау бүгін сізді арнайы шақырып отырмыз. Ондағы біздің айтпағымыз, өзіңіз білесіз, соңғы жылдары біздің жалпы елімізде мынау жүрек қан тамырлары аурулары өте үлкен өзекті мәселе отыр. Онымен ауырған науқастар санда көбеюде. Сонтан енді бүгін дәлірек айтқанда осы жүрек қан тамырлар ауруының ішіндегі инсульт. Біз соңғы жылдар айтамыз, қан қысымы көп адамдарда осындай аяғы дұрыс дер кезінде емделмегеннен кейін инсульт ауруына шалдығып жатады деп. Енді біз бүгін көрермендерімізге осы инсульт ауруларының түрі қандай болады, және оның белгілері қандай, ол аурудың алдын алу үшін не істеуге болады. Сол жөнінде өзіңіз енді тәжірибелі мамансыз ғой, осы салада жұмыс істеп жүрген, сондықтан көбірек мағлұмат беріп өтсеңіз. Қош келдік, саламатсыздар ма. Біріншіден инсульт деген аурудың не екенін түсіндіріп өтсем, инсульт дегеніміз бұл ми, адамның миының тканьдарының өліп қалғанын айтамыз. Кейбір кісілер түсінбей инфарктпен шатастырып жатады. Инсульт деген ол мидың ауруы болып табылады. Ол жеке ауру емес, ол кез келген белгілі бір аурудың асқынуы. Мысалға айтсақ, қан қысымының жоғарылауы, уақытында емделмеген қан қысымы көбінесе инсульттің 80-90%-ында бірінші себебі қан қысымы жоғары болған болып табылады. Екінші себебі бұл жүрек қан тамырлары ауруының ішіндегі жүрекке операция жасалған адамдар, жүрек ритмдері дұрыс емес адамдар. Үшінші орында қанның аурулары, қан қоюланғышы, қоюлығы дұрыс емес болса, енді ары қарай басқа туа біткен тамырлардың аномалиясы осы себептерден болады. Инсульттің өзінің екі түрі болады: ишемиялық және геморрагиялық. Ишемиялық дегеніміз мидың тамырларының бітеліп қалғаннан ми тканының өлуі. Ал неліктен бітеледі? Оның бітелін себебі мидың қан тамырларының диаметрі өте кішкентай болады. Сол жерге кез келген тромб, не эмбол бітеліп қалса, сол аймаққа қан бармайды. Тромб дегеніңіз, қазақшалап айтқанда қанның үйіп қалған қан. Қанның ұйындысы. Ол өте кішкентай, 1 мм болса да, ол инсультқа әкелуі мүмкін. Тамырдан өтпей қалуы мүмкін, иә? Тамырдан қан уақытша бармай қалады миға, тромб тұрып қалады, сол жер өліп қалады мидың тканы, сол жер инсульт деп аталады. Бұл бір түрі. Медициналық тілмен айтқанда тромб дейміз, тромб дейміз, ұйыған қанды. Тромб тұрған, тромбтан пайда болған инсультті ишемиялық инсульт деп айтамыз. Бұл бір түрі. Екінші түрі геморрагиялық түрі. Ол кішкене басқаша болады, оның себебі мидың қан тамырының жарылуы. Бұндағы ең бірінші себеп жоғары қан қысымы, екінші себеп тамырдың аномалиялары, яғни тамырдың шетінде кеңейген жерлері, оны біз аневризма деп айтамыз медицина тілінде. Сол қан қысымы қатты жоғары көтерілгенде, не болмаса, адам қатты қуанған кезде, қатты жөтелгенде де, қатты күшінсе де, не болмаса, жарақат алса да, тамыр жарылып кетсе, ол жерде геморрагиялық инсульт болады. Ал енді, сіз жаңа айттыңыз, ал енді қан тамырларының өздігінен кеңеюіне, оның өздігінен кеңеюіне, немесе оның, мысалы, жұқаруына не себеп болуы мүмкін? Ол атеросклероз, қазіргі 21-ші ғасырдың ауруы. Ол атеросклероз. Атеросклероз дегеніміз қанның тамырларына бітелуі. Бітелгеннен бұрын ол. Жалпақ қазақша тілімен айтқанда қанның қабырғаларына майдың тұрып қалуы. Соны атеросклероз деп айтамыз. Тамыр кішірейе береді,
сол жер ақырында бітілгенде ол да инсультқа келеді. А енді дәрігер ретінде маған түсіндіріп айтыңызшы, ол не себепті тамырлар бекет жаңағы майлы? Ол неге себеп? Ол енді қазіргі себебі атеросклерозның бірінші себебі ол дұрыс тамақтанбау. Көбінесе біз майлы тамақ, қуырылған тамақ, қорытылуы қиын тамақтар, сосын мына ішімдік қолдану. Осында тамырға да әсер етеді, қан жүріп жатқанда. Бәрі әсер етеді, иә, қан. Қанның өзінің қоюланғыштығы, сұйықтығы сол да әсер етеді. Оның бәрі ең бірінші біздің образ жизни дейді ғой. Өмір сүруіміз. Өмір салтымызға байланысты, тамақтануымызға байланысты, сосын өмір сүруімізге байланысты. Қазір мысалы көп қозғалмаймыз, тамақ көп ішеміз. Сондай деген. Көп жата бергіміз келеді деген сияқты. Физически не болу керек, жаттығу жасап, адам қозғалыста болу керек. Әрдайым қозғалыста болу керек. Жақсы, ал енді инсульт деп айттық жаңа басында, иә, оның екі түріне тоқталдық. Енді сіз дәлірек айтсаңыз, инсульт алған адамның біз көп жағдайда аяқ астынан тіпті көшеде келе жатып құлақ қалған, мысалы қан қысымы жоғарылап, кейде аялдамада көшеде келе жатып құлап қалатын адамдар болады мысалы. Сол кезде дер кезінде біз көмек жасауды білмейміз. Қарапайым ғана қандай алғашқы оның белгісі болады және оған қалай көмек жасауға болады? Сіз енді біз алғашқы көмекті көрсету мысалы, анау жедел жәрдем келгенше мысалы үйде де кейбір адамдар құлап қалып жатады мысалы, қан қысымы көтеріліп кетіп, бірден ол адам жүріп кетуі де мүмкін. Ол жаңа да жедел жәрдем келгенше алғашқы көмекті үйдегі адамдар жасау керек қой. Тіпті біз кейбір қарапайым жаңағы көмек жасайтын әдістерді білмей жатамыз. Сол үшін не істеу керек? Қандай кеңес бересіз мысалы? Сұрағыңыз өте орынды. Рас айтасыз, көп халық инсульттің ең алғашқы белгілерін байқамай қалады. Егер ең алғашқы аяқ астынан адам есінен танып құлап жатса, онда жарайды, бәрі түсініп, жедел жәрдем шақырып, жан жағында қан қысымын өлшейтін болса, егер дәрісі болса, онда береді. Ал егер мынандай жағдайлар болады, адам инсульт алған білмей қалады, белгілерін уақытында байқамай қалады. Науқас адам ол өз байқамайды, оны жанындағы туыстары байқау керек. Ең бірінші, он белгілері әртүрлі болады. Көп болатын белгілеріне тоқтала кетейік. Бірінші, адамның тілі сөз өзгереді, тілі күрмеледі. Күнде жанында қарап біліп жүрген адам оның сөзі басқа екенін байқайды. Мынау неге басқаша сөйлеп тұр, тілі күрмеліп тұр ғой деп, тез арада жедел жәрдем шақырып, ол жедел жәрдем келгенге шейін, егер қан қысымын өлшейтін аппарат болса, өлшеп, дәрісін беріп, жатқызып қою керек науқасты. Бұл ең көп кездесетін дәрі. Алғаш кезде сразу бірден көмек жасайтын қандай дәрі? Менің білетінім каптоприл деген дәрі бар. Енді дәрілер өте көп. Қан қысымын төмендетуге тез әсер ететін. Каптоприл, ол дәрілер өте көп. Оны мен қазір бұл жерде дізіп айта алмайтын себебім, әр науқас учетта тұру керек. Есепте болады. Учетта тұру керек, есепте тұру керек. Оның учаскелік дәрігері мына-мына дәріні сіз уақытымен ішесіз деп бәрін беріп отырады қазір. Соның бәрін уақытымен ішсе, ол қан қысымын қадағалап тұрады. Ал енді қатты жоғары көтерілгенде жеткізбей үшін, ең бірінші жедел көмек каптоприл бір таблеткасын тілдің астына. Ол көмектеспесе ары қарай одан күштірек дәрілер бар. Мысалы физиотенс дәрісі. Содан кейін мен естіп жатамын, мысалы қан қысым көтергенде қан шығару керек деп жатады. Енемен қан шығарған ол да көмектеседі. Бірақ ол үшін бірінші сіз нақты қан қысымы жоғары болып тұр ма, болмай тұр ма, соны біліп алу керекпіз. Өйткені кей жағдайда инсульттің себебі жоғары қан қысымы емес шығар. Басқа себептерден де болуы мүмкін. Бұрыннан қан кетіп жатады мысалы. Бұрыннан қан кетіп жатады, иә. Ол да организмнің компенсаторна реакция дейді ғой. Қатты қан қысымын түсірудің бір тәсілі ол, организм өзі табиғат солай жаратқан. Сондай. Содан кейін сіз бір әңгімеңізді айтып қалдыңыз, кейбір адамдар ауруханаға келгенде әкелген туыстары немесе сол науқастың жақындары тіпті ол адамның жаңағы инсульт алғанын білмей қалып жатады деп.
сондай оқиғалар болды ма? Болды. Міне жақында ғана ер адам, шамамен жасы 50-де, алыс ауылда тұрады екен. Ауырғанына 13-ші күні бізге келді. Үш күн бойы үйінде қан қысымы жоғарылап көтерілген. Жақындары білмеген? Жақындары білмеген, бірақ сұрасам, сұрастыра келсе, сол кезде оны инсульт алғанын білуге болар еді. Тілі күрмелді, оң жағы аяқ қолы үйді, біртіндеп жаңағы белгілер күшейе бастап, науқас жүре алмай қалған. Маған әкелгенде артынан бұлай итеріп алып келді науқас, өзі жүре алмайды. Жедел жәрдеммен емес? Жедел жәрдем емес, өздері аяғымен келді. Аяғыменен өздері келді. Содан кейін арғай не істеттіңіздер, оны қалай білдіңіздер? Біз жатқыздық. Енді біз невропатолог болғаннан кейін біз қарағанда бізге көрініп тұрады инсульт алғаны. Белгілерін сразу бірден білесіз? Иә, бірден білеміз. Жаңа мен ары қарай сөзімді аяқтамадым ғой. Тіл күрмелген бұл бір белгісі, ең көп кездесетін белгісі. Екінші белгісі беттің бір жаққа қисаюы. Ну, қатты қисаймаса да, мына бір жақ ерін мұрын үшбұрышы бір жағы салбырап түсіп тұрып. Формасы өзгереді. Иә, формасы өзгереді. Күліңіз деп айтсаңыз, бір жағы күлмейді, қозғалмай тұрады. Содан да білуге болады. Иә. Ол адам басы да ауырып тұрған жоқ, сөйлеп тұр, бәрі тілінде көрмелген, науқас сезбейді, бірақ беті. Ол да бір белгісіз. Сосын сол қисайған жағында бір жақ, не оң жақ, не сол жақ аяқ қолының ұйуы немесе әлсіздену, дұрыс жұмыс істемеу бұл да. Бұны да көп адамдар дұрыс жатпай қалды ма екен, ұйып қалған, ауыр көтердім, содан ұйып қалған, екі күн, үш күн жүреді, өз қойып кететін деп ойладық деп, бізге уақытында дер кезінде келмейді. Ал егер бізге инсульт алғанын 3 сағат ішінде келсе, осы 3 сағатта біз жақсы көмек көрсете аламыз. 3 сағаттан кейін ол инсульттің емі кішкене қиын болады. Науқастың қалпына келуі өте ұзақ болады. Ары қарай мүмкін миына қан кетіп қалуы да мүмкін. Сол кезде барып, миға қан құйылған кезде ғана бұл инсульт болады да, солай бола ма? Жоқ. Ол басқа тұр ма? Ол басқа тұр, ол геморрагиялық тұр, ол кішкене басқаша болады. Қиындау. Қиындау болады. Ол жағдайы бірден нашарлайды, оны байқайды көбінесе. Ондай кезде бірінші көмек ота жасау, операциялық, хирургиялық. Оны бірінші нейрохирургтар қарайды, егер жаңағы қан құйылған аймақ өте үлкен тереңде орналасқан болса, онда ота жасамай консервативтік дәрілермен емдейді. Ал енді жасы, қосымша аурулары болмаған болса, гематоманың көлемі операцияға сай келетін болса, онда операция жасайды. Енді тағы бір сұрақ. Өзіңіз білесіз, соңғы кезде бұл инсульт ауру жасарып бара жатыр деп айтамыз. Дәрігерлердің көбінің аузынан естіп жүрмін, соңғы кезде жастар тіпті жүрегі тоқтап қалды, үйінде жатып инсульт алды деген жағдайларды жиі естейміз. Енді өздеріңіз мамансыздар ғой, осы өз көздеріңізбен көріп жүрсіздер. Ал енді жарайды, үлкен адамдар делік, 50-ден асқан, мысалы 60-қа жасы, енді ал жастардың арасында бұл аурудың жасаруы не себептен деп ойлайсыз? Әлде біздің жастарымыз сауатсыз ба осы мысалы инсульт ауруына келген, тіпті басқа аурулардың түрлерін айтқанда да мысалы. Кейбір адамдардың көбі мысалы элементарный ұсақ түйек тіпті аурудың түрлерін, тіпті дәрілерді білмей жатады мысалы осындай кездерде. Дұрыс айтасыз, енді ең біріншіден бұл халықтың сауаттылығы болу керек. Әр адам өзінің денсаулығына жауапкершілікпен қарау керек. Екіншіден мен енді ойлаймын, өз ойым бұл жастарда көп инсульт пайда болуының себебі қазіргі уақыттың өмір заман ағымы, стресс көп қазір жастарда, стресс көп, уайым қайғысы көп, соған шыдамай стресті созылмалы ауруларға алып келеді, мысалы қан қысымын жоғарылауы деген сияқты. Ал қан қысымын жоғарылауы инсультқа келеді, бұл бірімен тізбекте сабақтас байланыс нәрселер. Сосын жастар қазір, жастарда физический труд дейміз ғой, сондай аз, қозғалысы аз болады. Және тамақтану, сол тамақтану дұрыс емес. Ең бірінші тамақтану. Ең бірінші тамақтану, сосын физический труд. Көп қозғалмайды, қара жұмыс жасалмайды, көбінесе интернетте отырады дейсіз ғой. Интернетте мысалы жұмысына да байланысты көп адам
компьютердің алдында отырады, осында бір қалыпта. Мойнының бұлшықеттеріне де әсер етеді, кейіннен ол омыртқа жүйесіне де әсер етеді, кейіннен барып ол да инсультқа әкелуі мүмкін. Ал енді сіздердің, сіз өзіңіз жұмыс жасайтын бөлім инсульт бөлімі деп аталады, иә? Жеке сіздер жеке нер бөлініп шықтыңыздар. Енді қазір аурулардың саны көп па, мысалы, дәл қазір жатқанда? Дәл қазір көп. Бізде науқас азайған уақыт болған емес. Жыл 12 ай? Иә, жыл 12 ай бізде науқас көп. Ал енді осы ауырған, инсульт алған адамдардың жағдайы ары қарай, ол созылмалы ауруға ауысуы мүмкін. Одан кейін оларға реабилитация дер кезінде жасалу керек, иә? Оңалту процесі. Ондай жағдай бар ма сіздерде бөлімде? Бар. Бізде осы жақында реабилитация бөлімшесі ашылды. Бұрын ол бөлімше болмаған. Тек инсульт бөлімі ғана болатын. Қазір бізде инсультті 10-12 күн жедел кезеңін емдеп науқасы аяғынан тік тұрғанға дейін біз емдейміз. Одан кейін продолжена реабилитация етіп, жалғасқан түрінде біз өзіміздегі реабилитация бөлімшесіне ауыстырып, ары қарай оңалту емін жасаймыз. Және де біздің қалада бірнеше реабилитация орталықтары бар. Сіздер олар жолдамамен жібер алады. Бізден шыққаннан кейін біз учаскелік дәрігерге жаңағы выпискасына бәрін жазып береміз. Ол кісілер барып учетқа тұрып, ары қарай реабилитацияны портал арқылы алу керек. Ол міндетті түрде кез келген инсульт алған адам барлығы реабилитация алу керек. Реабилитацияны алғашқы 6 айдың ішінде алса, оның нәтижесі болады. 6 айдан кейінгі реабилитация ол қиындау болады. Мүмкін қол аяғы қозғалысы жүру қиындау кетуі мүмкін, иә? Ол рас, ондай жағдайлармен де кездесіп жүрміз. Ал енді қазір қыс айы, енді қазір айтып жатырмыз ғой, мынау COVID-19 жұқпасының екінші толқыны деп. Өзіңіз білесіз, осы 25-ші желтоқсаннан кейін бізде күшейтілген карантин басталайын деп жатыр. Дайындықтарыңыз қалай? Дайындықтарымыз жақсы. Енді біз пандемия кезінде карантин бой жұмыс істеп келе жатырмыз. Бас кезінде кішкене қорқыныш сезімі болып, білместік болғанмен, қазір біз көп мәлімет алдық, тәжірибе алдық бұл ауруды емдеу туралы, бұл аурудың асқынулары туралы, қалай өзіміз сақтану керек, қалай науқастарды қарау керек, бәріне үйрендік. Қазір енді жақсы деп айталамын дайындығымыз. Ал енді инсульт ауырғымен ауырған адамдар мына COVID кезінде қалай сезінеді, көп әсер етуі мүмкін бе бұл инсульттің? Бұл инсульт алған адамдар коронавирус инфекциясын жұқтыруға бейім адамдар. Бейім болады. Бейім болады. Сондықтан бұлар қауіп факторында бұл адамдар. Инсульт алған адамдарға тез жұғуы мүмкін, сондықтан олар сақтан жүрігі. Өткен әлсіз болады ғой? Өткен олар әлсіз болады, қосымша аурулары көп болады. Мысал, инсульт алған адам, ол міндетті түрде не қан қысымы жоғары, не қант диабетімен ауыратынды, не болмаса басқа жүрек қан тамыр ауруларын. Оның бәрі жаңа коронавирус инфекциясын тез жұғуына қауіпті фактор болып табылады. Жаз айында, тамыз айларында ауырған адамдар, коронавирус инфекциясымен ауырған адамдарда қазір 2-3 ай өткеннен кейін инсульт болып жатыр. Бұның себебі коронавирус инфекциясының бір ерекшелігі ол қанды өте қоюландырып жібереді де, қан ұйығыш болып келеді. Ал бізде де ишемиялық инсульттің бір себебі қанның ұйығыштығы. Тромб пайда болып, кез келген тамырға тұрып қалса, мидың тамырында тұрып қалса, ол инсультқа келеді. Сондайды байқап жатырмыз қазір. Сондықтан мына коронавируспен ауырған адамдар өте сақ болу керек. Сақ болу керек, уақытында емделу керек. Қанды сұйылту керек. Не істеу керек? Қан сұйылту үшін ең бірінші су. Кәдімгі суды ішу керек.
кәдімгі қарасу деген жоқ? Күніне 1,5-2 литрға шейін, күннің бірінші жартысында, күндізгі 3-ке дейін су ішу керек. Ең бірінші қарапайым әдісі осы. Екінші әдісі, тағы да енді дұрыс тамақтану. Сонымен кардиомагнил ішу керек деп жатады. Үшінші ол енді дәрілерменен. Оны енді дәрігердің кеңесімен ішу керек, қан сұйылтам деп шеверге де болмайды оның. Жөн жосықсыз. Өзінің қарсы көрсеткіштері бар. Жасыратын жоқ, мен өзім мысалы есепте тұрмын. Жаңағы осы қан қысымы жоғары аурулардың қатарында. Маған мысалы дәрігерім айтады, жатар алдында кардиомагнил ішу керек. Содан кейін жаңағы аспирин қарапайым, аспирин кардио деген бар ғой. Аспирин кардио. Иә, соны ішіп жатарда соны ішу керек. Сонда адамның ұйықтағанда, ертеңінде тұрғанда қаны сұйылып, жаңағы қан құйылуының алдын алады дейді. Осы дұрыс па? Дұрыс, өте дұрыс. Есепте тұратын қан қысымы жоғары адамдар, жүрек қан тамыры аурумен ауыратын адамдар, инсульт алған адамдар, инсультқа бейімділігі бар адамдардың барлығы қан сұйылтатын дәрілерді өзбей ішіп тұру керек. Ал ол кері әсер етпей ме? Мысалы аспирин деп айтып жатырмыз, ол мысалы неге? Ол бақылауда болу керек. Бауырға бақылауда болу керек. Бірақ бұл жерде әсер ететін зат аспирин болып тұр. Бірақ қан сұйылтуға көмектесетін аспириннің мөлшері 75-100 миллиграмм ғана. Ондай көлемде ол басқа әсері жоқ болады. Кейбір адам айтып жатады, инсульт алған осы қан қысым көтерілді, бірақ басым ауырмайды дейді. Жүрегім айнымайды дейді. Кейбіреулер айтады, керісінше мен өзім сезбеймін, бірақ қан қысым көтеріліп тұрғанын басым ауырғанынан байқаймын. Ол адамның ағзасы әртүрлі болғаннан кейін? Әр адам әртүрлі ағзасы, сондықтан қан қысымын көтерілгеніне әр ағзаның реакциясы әртүрлі болады. Мысалы, кейбір кісілер бас ауырады, ең жиі белгісі. Кейбір кісілердің жүрегі айнит құсқысы келеді. Кейбір кісілердің жүрегі қысады, ауа жетпейді, алқынады. Кейбір кісілер сезбейді. Сол сезбеген ең жаманы. Білмей қалады, қан қысым өте жоғары екен. Аяғын инсультті мысалы жүріп алып қалуы мүмкін. Оның да әсері көп дейсі ғой. Сымбат Самидоллақызы, біздің эфирдегі уақытымыз аз қалды. Сондықтан қысқа әрі нұсқа ретінде өзіңіздің невропатолог дәрігер ретінде жалпы біздің тұрғындарға, алдыңызға келген пациенттерге дейміз ғой, енді науқастарға қандай дәрігерлік кеңес бересіз? Енді біріншіден өмір салтымызды өзгертейік, көбірек жаттығу жасап, қозғалыста болу керек. Екіншіден тамақтануымызды дұрыстайық, кезгелген нәрсені жей бермей. Үшіншіден сұйықтықты көбірек ішу керек. Төртіншіден енді стрессіз қазір адам болмайды, сонда да бірақ стресске бір сабырлық танытып, байыбымен қарау керек шығар деп ойлаймын. Бесіншіден есепте тұратын науқастар уақытымен қан қысымын түсіретін дәрілерін ішу керек, қадағалап тұру керек, қан қысымын өлшеп тұру керек. Одан кейін инсульт алған науқастар үнемі бақылауда болу керек. Және осы айналадағы адамдар, халықтың барлығын медициналық сауатын жоғарылатса екен деп ойлаймын. Қазір бізде материал өте көп, интернетте бәрі бар. Кішкене қызығушылық танытып, бірінші белгілерін оқыса, білсе деген ойдамын. Алдын алуға болады дейсіз ғой? Алдын алуға болады. Ең қауіпті қан қысымы қандай жоғары, мысалы инсульт алуға қауіпті деген? Ол бұл да әр адамға әр қалай. Мысалы гипотоник дейміз, қан қысымы 90-да 60, қалыпты жағдайда осындай кісілерге 140-120 болсын, 150 болсын, өте көп болып саналады. Ал кейбір кісілер 200-бен жүріп, іштеңке сезбейді, және оларды инсультын болды. Ол адамның әрқайсының өз ерекшелігі, тамырының ерекшелігі. Бірақ сонда да әр адам өзінің қалыпты қан қысымын білу керек, және уақытымен өлшеп тұру керек. Жүректі сақтау керек, қан қысымы ауруларынан алдын алу керек дейсіз ғой. Жақсы, рахмет. Мен ойлаймын, біздің көрермендеріміз біраз инсульт жайлы, жүрек қан тамырлары аурулар жайлы мағлұмат алды деп. Сізге көп рахмет, біз сізбен әлі де кездесеміз деп ойлаймыз.
сондықтан жұмысыңызға табыс тілейміз. Қадірменді көрермендер, осымен біз бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Келесі аптада дүйсенбі күні дәл осы уақытта эфирде кездескенше сау саламатта болыңыздар.